Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Алик Кезет. Бүгін біздер үшінші каналда FIFA 24-ті жалғастыратын боламыз. Яғни өткенде біз бірінші бөлімде, короче, Реал Мадридпен карьера бастаған болатынбыз. Енді бүгін екінші бөлімі достар, давайте видеоны бастамай жатып лайктарды аямай басындаршы. Бізде футболистер қайда, давайте күнде дворда ойнап жүрген жігіттер қайда, давайте шақырыңдар лайктарыңды басындар. Каналға тіркелуді ұмытпаңдар достар, давайте осы каналда да 400 мыңға жеткізейік. Так, біздер өткен бөлімде бір ғана матч ойнадық, ол Атлетик Билбаоны біз 6-ға ма 7-ге 1 ма сондай қылып жіберген болатынбыз. Енді бұл біздің составымыз, қараңдар, өткен бөлімде біз Мбаппен сразу FIFA 24-те Реал Мадрид жанкүйерлерінің арманын орындап сатып алған болатынбыз. Шынайы өмірде енді Реал Мадрид ала алмай жүр ғой 3 жыл қатарынан, енді осы жыл біз FIFA-да сразу сатып алдық. Енді бізде қараңдар, Модрич қартайып келе жатыр, 86, сосын біздер ана кімді, Карвахальды сатып жібердік, Барселонаға сатып жібердік пе, есімде қалмапты. Короче, Карвахальды сатып жібердік та, орнына Беллингем, кімді, Реймс Джеймс па, соны алдық Челсидан. Енді бізде пока жашиталар жақсы, атака тіпті жақсы, полу жашитада бізде проблема бар. Себебі бізде қазір Модрич қартайып келе жатыр. Еще біздің составта Кросс отыр ма? Кроссты көрейікші, Кросс 85-ке түсіп қалыпты, көріндер ау. Ек Кросс пен Модричті сатуымыз керек, орында біздер жаңадан полу жашита алу керек. Мен Хоселу 28-29-да шар десем, 33-ті екен ғой, құрсын Бензамамен жасты екен ғой. Бензамадан кішіме или бір жас шал екен ғой. Так, енді біздер Альмериямен ойын келатыр дейді, біздер давайте бастаймыз ба? Бастаймыз да, мына жерді бестер расчет қыл жібереміз, нешеген неше қылады екен, 4-ке 1 қыл жіберді, Мбаппе 2 көл, 2 көл деп бұңғанын Испаниядағыдай, гол, ассо. Так, Мбаппе 2 көл салған, Вени 1 көл салған, Мбаппе хеттерек жасаған достар, керемет трансфер жасадық достар, көріндер ғо. Так, енді бізге былай қылу керек. Так, трансфер әлі ашық бізде. Бізде қазір ақшаны көрейік. Бірінші бізде ақша 34 миллион бар екен. Жалпы біреуді сат жіберіп бар ғой. Кросты или Модричті сат жіберіп, давайте Кросты сатайық. Заменде отыр, орнына жас тың ойыншы алуға болады сияқты. Бір нені қараңдар, давайте Кросты сатайық, Модрич тұра берсін, ол бір жыл ойнап берсін, енді капитан болып. Давайте Кросты сатып, үстіне ақша қосып біреуді алайық достар. Так, типа Куртуаны сбалансируют бірдеңе дейді, бізге керек емес бұл. Қаз, так, Кросс, міне Барселона сұрап жатыр, тек менің ойыншыларым бәрін Барселона сұрайды екен. Так, біздер бұны деген қаншаға саталамыз Кроссты, қаз көрейік, өзінің бағасы 37 миллион тұрады екен. Біз 60 миллион десек Барселона алар мекен, а Хаби умниғы алмайды, айттым ба, 48, 50-ге алғысы келіп тұрған сияқты. 55 миллионға аласың ба? Смело давай. 55 миллионға сатып жібердім. Нормально. Тек мына майшабақтарды сатпаймыз, салып қоямыз. Ферран Гарсияны сұраймын ба, Франк Гарсия ма? Так, 55 миллионға Кросс сатып жібердім достар. Манчестер Сити сұрап жатыр ғой, давайте Манчестер Ситиге былай қыла салайық, 63 дейік. Ситидің ақшасы көп қой Барсаға қарағанда, арабтар ғой енді жағы. Қазір көрейік. Так, енді мына Селтадан да ойынды өткізіп жібереміз. Біз енді қазір Эл Классико или дербиді ойнайтын боламыз. Атлетико Мадрид келсе Атлетико, мен келмесе Барселона ойнайтын боламыз достар. Лайктарын басыңдар, ал кеттік, мынаны өзін өткізіп жіберейік. Ұтса, ох, 4-ке 2 нормально. Так, Вени 2 гол салған, Беллингеммен кім салған, Начо салған деді ма? Жақсы, жақсы, біздер 4-ке 2, біз Ла Лигада бірінші орында келе жатырмыз, қараңдар, 3 ойын қатарынан 9 очко, Атлетико Мадрид, Барселона көрінбейді мына жерде достар, Барселона көрінбейді, қазір түсетін боламыз. Так, Кросс кетті, Барселонаға кетті ма? Так, Барсаға сатып жібердім, А дегенді береді шығар маған, А деген рейтинг береді шығар, мықты саттың дейді шығар, нашалды. Көрейік ал, Кросс молодец ойыншы, қарам, негіз 37 миллион тұратын адамды мен 55 миллионға сатып жібердім. 60-70-80 миллиондай бар ма бізде, енді трансферде 99 миллион бар екен. Смело, кімді аламыз достар? Так, центральный форвард алуға да болады, бізге Вальверде де бар ғой, да? Аха, так, бізге бар ғой, онда сап алу керек. Сап алу керек, центральный атакуші полужашитник алу керек. Себебі, мынаяқта Мусиала деген біреу бар еді аварияда, мінем 20 жаста, 86, бұл енді мәсенасы 134 миллионнан басталады дейді достар. Жалпы планға алып қояйық, оны келешекте болашақта алатын боламыз. Так, бізде Беллингеммен Вальвердені артқа ойнатамыз, жаңағы Кросс Модричтің орнына.
Так, Модричте бар ғой, айтпақшы, да, бізде айтпақшы. Модричте сатып жүрген. Так, ПСЖ-да кім бар екен? Саттан ешкім жоқ ПСЖ-да. Так, ПСЖ-да ешкім жоқ. Онда біз Премьер Лигаға кетеміз. Арсеналда кім бар? Бізде Арсеналда Кай Хавертс бар, 24 жаста. Бұл енді бізге келмейді. Мен Эдегорды қара, 109 миллион болып кеткені. Баяғыда Реал Мадридтің ойыншысы болып сатып жіберді Арсеналға. Мақты ойыншы туда негізі. Алып қалу керек. Не, Арда Гюллерді сатып жібердік қой біз. Реал Мадридтен керек емес, бізге Челсидікі. Так, Челсиға сатып жібердік. Ливерпуль деген бар саптан, ешкім жоқ екен. Так, әнеурулерін, рейтингтер жоқ. Так, Ситиде де ешкім жоқ. Мәс, Бернарду Силва дегендер қайықта. Бәрін, Прави, сонда алып сан ба. Так, бізде Бруно Фернандешті алуға болады. Бірақ жасы 28-ді екен, достар. Так, Англияда да адам қалмапты ғой. Ньюкаслда кім бар екен? Көрейік, Ньюкаслда да ешкім жоқ. Бізге сап керек, достар, сап. Тоттенхэм деген бар. Тоттенхэмде әрине Локелсо, Челсо мен Гиавенни ма, Джеймс Мадисон бар. Мадисон бар екен, достар. Бірақ бізге бұл енді қатты емес. Так, бізге онда бар ғой. Италиядан қарайықшы. Италиядан кім? Интердегі Барелла аттау не деген, олда цапа екен, онда Барелла керек емес. Бізге онда Ювентусты қарайық қазір, достар. Ювентуста да ешкім жоқ. Мен цап ойыншы азайып қалыпты ғой тіпті. Бұндай составта ешкімді ойнатпайтын болып тұр қазір. Осындай состав менікіндей схемамен ешкім ойнамайтын болып тұр онда. Так, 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 цапта Наполиде ешкім жоқ. Миланда ше, а Ромада ше. Ромада ауар бар екен, ауа, ауа деген ғой. Короче, так, ешкім жоқ екен сапта. Барселонаны көрейік енді. Барселонада кім бар сапта? Ешкім жоқ ау. Барселона Ла Лига қайда кеткен мына жерде? Мә, Ла Лига бит ауысып кеткен ба? Мынау ма Ла Лига? Мә, Ла Лиганы қара, бит ауысып кетті, достар. Бірінші рет көріп отырмын. Иә, футбол кісінде де ауысыпты. Барселонада да ешкім жоқ екен. Короче, біздерге әлі адам сатып алу қиын болайын деп тұр. Қараңдар, бізде так мына Правиді кетіреміз. Мусиала. Мусиаланы 165 миллионға береді дейді, достар. Мама, наған деген тағы да бір 65 миллион табу керек. Давайте онда келісіп көрейік. Үстіне кроссты берерміз, бірдеңе қылармыз. Давайте кроссыңды ала беріңе өздерің. Так, Белингем Туча Мини бар бізде, керек емес мысалы. Туча Мини соп. Біз соппен ойнап жүрген жоқпыз. Модрич 27 миллион дейді оған. А, кросс жағын сатып жіберген екенбіз ғой, да? Бізге бір амалы Туча Минийді беру керек, немесе білмеймін, Лука Модричті берсек. Лука Модричті беріп үстіне о, бізде 110 миллион бар екен, қара. 110 миллион беріп еще біз мынандай 20% қылып берсек қалай болады? 178 миллион дейді. Так, Модричтің үстіне 178 миллион сұрап отыр. Так, онда Туча Минийді береміз ба? Туча Мини керек бізде. Кавамминга неде? Так, нападающийде Альваро. Біздің нападающий қайда жаңа? А, ол неде екен ғой. Короче, жаңа арендада жүрген нападающий екен. Бізге центральный защитниктерді де беруге болмайды. Так, енді істейміз, достар. Вратар беруге болмайды. Центральный защитниктердің ішінде Ферран Мендиді береміз ба? Бұл да Модричпен бірдей ғой бағасы. Сәл пәл қымбаттау сатыла ма деп тұрғаным ғой. Так, 100 миллион берейік. Дым алмай қалды да бізде ақша деген, қараңдар. 100 миллион, 106 миллионға дейін бар екен. Мә, онда банкрот, достар. Бізге Мусиаланы алып алу керек негізі. Жақсы ойыншы, жақсы ойыншы. Давайте осылай көрейік. Если честно, мә, біз келіспейміз дейді ғой. Мә, бізге ақша керек, достар. Может, трансфердің аяғында көреміз. Онда бар ғой, біздер календарға кіреміз, кеттік. Алда қандай матчтар бар көреміз. Трансфер жабылады екен. Атлетико Мадрид бар екен, достар. Атлетико Мадридпен ойнағым келіп тұрған жоқ, бар ғой. Чемпиондар Лигасын ойнаймыз ба Наполимен, достар? А, Наполи мықты деймін. Барселонамен келесі видеода ойнаймыз екен, қараңдар, Барсаның жерінде екен. Давайте онда Лига чемпионды ойнап көрейікші. Лига чемпионда кәм андай не істейсің дейді ғой, мықты тренерлер андай, короче, схемасы деп атады дей ма. Мына жерде неше неше болып жатқанын білмей жатырмын. Қара ана жақта, міне қара, Лига чемпион басталды. Дәл өйстіп басталады екен. Просто мынау қалай басталатынын көрейін деп едім ғой жалпы. Так, мына жағы енді бұрынғы FIFA 23-тен өзгешелік жоқ. Қазір көреміз. Мына жағын көрейікші, ол басталатын кездегі. Давайте Наполимен ойнайық онда бүгінгі матчта. Наполимен ойнайтын боламыз, достар. Бірінші тур Лига чемпион. Кеттік ал. Так, контратаканы дайындап қойыпты. Қараңдар, Наполи контратакамен. Мә, Асмихан бар ғой мына жақта. Осмихан ба, кім еді? Мақты мықты. Осыны ала қою керек еді. Реалға Мбаппе керек емес еді. Өткенде де шынайы өмірде. Так, біздің нападающийлер жақсы. Кеттік онда. Басталды ал, достар. Көрейік не болады екен мына жерде.
Ал, дауыс шықты тұр ғой сіздерге, да? Оо, мына жер кәм FIFA 23-тегі дейді, өзгеріс жоқ. Ал көреміз, мына жерде дәл FIFA 23, дым өзгеріс жоқ, достар, қараңдар, 23-тен 24-тегін. Кейде де мақты ойындар басталмаса, может, анда City мен Real сонда ойнайтын кездерде. Мә, сразу басталып кетті, қуады екен ғой, ну, топас. Құдай. Ойынан өткізіп жіберу керек онда. Давай, өткізіп жібере қояйық, қосын мен бір күшті ол басталатын шығар деп тұрмын ғой. Давай онда расчет жасай салайық. А, жоқ, мына жақта қайдет. Берете результат. 2-1 ұтылып қалды, достар. Ойбуу, Асмихен мен Кварц Шейла дейді ма, сол салды. Мбаппе бір гол салыпты, бірақ ұтылып қалдық. Бірақ әлі бізде шанс бар. Так, онда біздер Атлетико Мадридпен ойын келе жатыр. Міне, достар, Атлетико Мадридпен. Родригон сұрап жатыр, Челси 116 миллионға сұрапты, бірақ біз қарамағанбыз ғой сапшинесін. Жақсы, Чемпиондар Лигасында бір очко ала алмай қалдық, үш очко. Так, ПСЖ, мә, Дембеле ПСЖ-да қараңдар, үш гол салып сапты, Барсаның фанаттары қайда, Дембелені не үшін сатып жіберді бұл? Би-би-биге дейді Атлетико Мадридтік. Ал, достар, осыны бастап көрейікші, Атлетикомен. Кеттік, ал, осы ұтуымыз керек, мә, жаңа Наполиді ұтылып қалдық та 2-1. Бірақ әлі өзіміздің жерімізде ойын бар, талай ойын бар, шығамыз ғой групповой этаптан. О, міне! Міне-міне, достар, қараңдар. Ой, сіп ассалу керек, қара, крупный ойындарды істеп қойған ба, сөйтіп. О, керемет, достар, қараңдар. Міне атмосфера, осындай болса екен бір жөн. Қара, Мбаппе шығып келатыр, достар, Мбаппе! Шыртат деймін Мбаппе қазір. Гризманды көрсетіп жатыр ғой. Ой, осы Гризман әр жерге бір шелек болды ғой. Аня хавар, мне хавар. Так, ал кеттік ал. Күн жарық екен. Бастадық ал. Так, бұл жерде Беллингем, Беллингем Виниге, Вини алдай ма? Вини алдады, сразу Вини алдады, және де сразу ракетасын қосты да, және де айналдырды. Ой, бұл қайда тепті мынау? Ой, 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 Мбаппе. Ай, айналдыра алмай қалды. Ей, қасқа, ей, қасқа. Так, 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 жабсамыз, жабсамыз. Ой, ой, керемет сатып алды, мен сатып алды деп қойып, сөйлей алмай отырмын, достар, мен атмосфера бөлек мына жерде деген. Ой, ой, мынаны қара. Венидің алыстан соққысы, және де Облак өзінің орнында. Молина, Молина доппен не істейді екен? Реалдың 2-1-дей қорғаушысы, шабуылдаушысы шабуылдап жүр, короче. Так, бұл жерде Антуан Гризман, Гризман оң жақпен жүйткіп бара жатыр. Гризман алабан алдап кетті, және де бұл жерде Тиаго, Тиаго Гризманға офсайт жоқ па? Жоқ, және де Джеймс, Рейс, Джеймс допты тосып алды. Мбаппе, Мбаппе не істейді екен? Пастан қателесті. Мбаппе, Савич бұл жерде, Савич Депаулға, Депаул Кокеге. Коке не істейді екен бұл жерде? Коке доптан айырылды, көп ұстап қалды. Реал Мадридтің ойыншылары қарымты шабуылға, және де Вальвердеңнің асырған пасы, бірақ жай бұл жерде Беллингемге жетпей қалды. Ой-ой, бұл жерде не істейді? Галан дейді ғой, бұл жерде Хермосо. Хименс, Хименс Савичке пас. Савич Депаулға, Депаул, ой-ой-ой, әдемі ғана білді, көре қалды. Малина, Малина не істейді? Куртуа бұл жерде, Малина оң аяқпен соққан соққысын Куртуа дер кезінде қайтарды. Ал бұл сіздерге Атлетико Мадридтің баяғыдан келе жатқан Диего Симеоне емес, сондай бір тренері, короче, бапкері. Так, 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 ойбай, бұл жерде соққыз ба? Қате кетті. Бұл жерде Милитау ұйықтап қалды, және де бұл Карраско сияқты ғой. Әрине, Карраско түрі деген өзгеріп кеткен екен. Базар жоқ. А, жоқ, бәсе Карраско емес, Иглесиас дейді ғой. Бәсе Карраско ұқсайды екен, да? Ондық нөмірді алып отыр ше. Карраско жоқ екен ғой, мынақта айтпақшы. Бәсе түрі өзгеріп кетті деп қоямын ғой мен Каррасконы. Так, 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 так. Мә, Атлетико Мадрид жанкүйерлерін. Ой-ой, Мбаппеге пас. Қуантып қойды. Савичті Мбаппе оңай алдады. Мбаппе келді да, және де тепкізбей тастады бұл жерде. Хермоссо ма? Допты әдемі алып алды. Жай қимылдап жатыр Реал Мадрид ойыншылары. Неге екен? Ой, ойын тәртібі бұзылды бұл жерде. Тиагоға пас. Тиаго. Рейс Джеймсті алдай ма екен? Рейс Джеймсті алдағандай болды, және де Иглесиас. Басты былай қарай асырды. Модрич пен Беллингем допқа таласып жүр. Ой, Модричтің пасы өтпей қалды. Ветеран Вини пасты алды, және де Мбаппеге пас. Мбаппе. Ай-ай-ай, Мбаппеге доп дұрыс жетпей жүр. Мбаппе ракетасын қоса алмай жүр.
Молина бұл жерде доппен. Молина Кокеге пас. Коке доптан айырылатын әдеті бар еді, бірақ жоқ, осы жолы жақсы ойнады. Ох, Алабадан өте алмай қалды. Керемет. Алаба керемет жасады. Және де бұл жерде Модрич, әйгілі Реал Мадридтің моторшығы, қартаймайтын, май жемейтін моторы. Тек Мбаппе бұл жерде. Мбаппе мә автобус жасап жатыр. Барс, а кімдікі? Атлетико Мадрид. Ой-ой-ой, не деген соққы, Родриго. Қақпадан қайыс кетті, короче. 5 шашитамен ойнап отыр Атлетико Мадрид. Бір гол салды да жаршитаға жатып алатын. Ол сұмдық баяғыдан келе жатқан әдеті. Бұлар автобусник деп айтады, аталады. Так, Молина бұл жерде. Молина, Молинаға 2-1 ойыншы жабысты. Және де Вени ашылдым дейді. Мбаппеге пас. Мбаппенің алыстан соққысы. Және де Облак қайтара білді. Реал Мадрид 1-0 есебімен ұтылып жатыр. Кімді шақырамыз қасымызға? Давай, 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 давай. Ешкім келмейме? Бұрын 23-ті шақыратын едік қой. Осып кеткен ба? Так, бұл жерде ешкім рука тиген жоқ па? Не істеп жүр, аспанға секіріп бұлар. Хименс, Хименс, Хименс допты алға қарай тартты. Және де ох, бұл жерде Алаба. Алаба бүгін жақсы ойнап жүр. Белінгем не деген пастар ма, жай береді, пастар түсінбедім мен. Қатты беретін еді баяғыда. Так, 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 қарымта шабуыл. Иглесиас, Иглесиас артқа қарай берді. Және де Алаба келе жатыр. Алаба Молинаға қарсы. Молина не істейді екен? Допты, допты шығарып ала жаздады. Және де Куртуа. Ух, Иглесиас 2 гол салып кете жаздады. Дубль атанайын деп тұрған жерден әйтеуір бір Куртуа сақтап қалды. Екінші голды. Және де Белингем, давай, Белингем допты тартып алды. Алға қарай ұшып келе жатыр Белингем. Енді бұл жерде Вениге пас. Вени ракетаны, Вени былай Джеймсқа берді. Джеймс, Реймс, Джеймс қайтеді екен. Вениге қайтарып берді. Венидің алыстан соққысы бұл жерде қолға тиген жоқ та. Жақсы, жақсы. Бұл жерде қарымта шабуыл дұрыс кетпей жатыр Реал Мадридтікі. Ох, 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 ох. Так, короче, бұл жерде Атлетико мықты ойнайды, негізі бар ғой. Қандай тығыз ойнайды да, жақсы. Ой, Гризман бұл жерде. Ойыншылар неге ауыспай жатыр бізде? Гризман алыстан соққысы. Пушка, достар. Куртуа өзінің орнында. Смело. Так, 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 так. Бұл жерде әуелетті. Коке әуелеткен сияқты чота. Опа, Гризман. Ай, ұстасайшы топты. Куртуа неге неғыл жібердің аспанға? А, былай иттеу жіберді. Қолымен итер жібергеніз. Так, Мбаппе бұл жерде. Мбаппе, Мбаппе, давай ана қараш. Вени, давай ашылшышы енді бізге қарағаныз. Ой, Белингемге, Вениге, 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 Вениге пас. Нақты сөйлеу қиын, достар, шатасасы. Вени, мына ойнау отырып сөйлеу бар ғой. Так, мына жерде Мбаппе ашылды. Мбаппе алдады, және де Мбаппе. Ой, Мбаппе деген сайын есірді ғой мынау. Так, қараңдар. Мимо екеуін допты варатаға тепкен, екі қалған үшеуін қисық тепкенбіз. Бірінші тайм бітті, достар. Бірінші тайм өкінішке орай аяқталды. Реал Мадрид 1-0 есебімен ұтылып жатыр. Атлетико Мадрид мықты ойындар көрсетті жаңағы жерде. Енді бейнебақылауды көрсеңдер де болады. Мына жерде Мбаппе жалпы 6 гол салған екен, Ла Лигада көрсетіп жатыр. Давайте екінші таймды бастаймыз. Мен жаңа бірдеңе баспауым керек еді, бірдеңе істеп отыр. Давай, энергия алдым дейді Белингемнің үстінде. Жақсы, енді смело. Қазір екінші таймда біз камбэк жасауымыз керек, бұйырса. Давай, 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 давай. Мана кімнен ұтылып қалғасын, чота ойнай алмай жүр ғаналар. Ой, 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 ой. Ой, Мбаппе, давай. Екеуі қысып жүр Мбаппен. Тип. Гол, Мбаппе. Хорош. Мбаппе өзінікін салды, достар. Айналдырды да. Бір тепті, мынаны төсі қағысайық дейді. Бұл Вальверде келді төсі қағысуға. Жақсы, Вини, Родриго бұл жерде керемет жас ойыншылар. Реал Мадридтің просто бұл Мбаппе келмей жүр ғой шынайы өмірде. Ойбай, келіп алатын жері ғой. Қараңдаршы, өйстіп жүретін кезі ғой қазір шынайы өмірде. Міне, не келмей жүр бұл? Ақшаның астында қалғысы келіп жүр ма? Түсінбедік қой. Так, есеп 1-1. Мбаппе 7-ші голын салды ма? Мбаппе, Мбаппе Галан дейді мына жерде. Жалан ба, халан ба, или кім мынау аты? Так, Коке дейді, Коке. Депаулға пас. Депаул, Депаул, Гризман. Гризман не істейді? Гризманға 3-1 ойыншы жабысты. Так, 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 Вальверде бұл жерде қателесті. Мбаппе допты тартып алды. Ах, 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 ах. Так, Хермосо, Галан. Ой, Рис Джеймс тартып алды.
Родриго бұл жерде, Родриго Беллингемге, Беллингем, эх. Офсайдта қалған сияқтын Баппе допқа қатты жүгірмеді. Ой, мына доп тартып алатын кез мына жер. Ай-ай-ай-ай, алмай қалдық. Рейсинг жасауда Реал Мадрид. Асықпай ойнаймыз енді. Екке, а, бірге бір қылып отырып қой жалпы. Ой-ой-ой, Ди Иглесиас. Куртуа ұстап алатын жер ғой мынау, жай кепті ғой. Ах, қалай ұстамадым деді ғой. Гризманға қол шапалақтап жатыр. Ал Гризман әуелетем дейді, дайындалыңдар. Давай, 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 сүзгізбей анаған. Ой, теуіп жіберді Беллингем, хорош. Так, енді жапсың, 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 екеулеп жапсың, үшеулеп жапсың, алтау, жетеу, он бір команда полный жапсыңдар. Тунам, Баппе, а, кім, Куртуа бар ғой тіпті. Так, Тучаменидің орнын, а, Модричтің орнына Тучамени шығар дейді. Давайте, Модрич шалды шығарайық. Модричті ендігіде сатамыз. А, Модричті сатып жіберіп, Мусиаланы алуға болады жалпы. А, жетпей ме ақша. Ой, ой, не деген соққы мына жерде. Алабаның орнына мендей шығарайық сразу. Так, Алаба шаршады, жақсы ойын көрсетті Алаба негізі. Давай, кеттік ал. Әуелетік көтерейін деп жатыр. Тиаго бұл жерде. Тиагоның әуелеткен пасы Куртуаға жетпей қалды әйтеуір. Ой. Бұл жерде рука болған жоқ та, бізге екен ғой, аналарға екен рука. Біз тебетін едік. Так, жақсы, кеше штрафтан сұмдық-сұмдық голдар кеткен достар. Енді осы жолы Атлетикоға, ой, керемет пас. Енді ашылмайды, мына қара біздікілер. Неге? Бұлай ашылып ойнау керек қой. Давай, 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 ашыл енді Мбаппе. Ашылсайшы. Ой, мынау не істеп жүр Мбаппе мына қара. Керемет, керемет. Енді Мбаппеге бер пас. Эх, ашылмайды мынау Реал Мадрид. Неге? Мен ашыла контратака қоюым керек па? Сразу ашылатын еді баяғыда. Так, Галан, ой, бұл міне кетті. Ой, бұл бізге әдемі тартып алып жатыр ғой. Ұста. Ой, хорош. Әйтеу бірдеңе қылып. Бір голдан аман сақтап қалдық. Мбаппе ашыла ғой, айналайын. Ашыл енді. О. Міне. Міне. Анау Беллингемді қапталда тұрып қалады ғой. Қыстырылсын. Соған аяғын. Ой, бұл мына өзімен өзі потеря жасап жатыр. Білгені істеп жатыр, короче. Мә, еще. Қалай біз лақтырдық ғой. Болады екен ғой, жаңа жерде өзі шығарып алды ғой допты. Еще біз лақтырған жоқпыз. Мынау Атлетико сатып алған. Давай, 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 давай. О, о, тағы да бізден кетті. Жапсың, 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 аямаң. Аямаң, ой, мендей хорош. Ой, хорош, Вени бас енді. Алда. Алда, Мбаппе ашылшы бол. Жүгір Мбаппе, хорош, жылдамдығыңды қос. Давай, Мбаппе, сен өзің бірдеңе жасауың керексің. Кетшеш, қысырылмай, мына Беллингем не ғып жүр? Фу, тіреп қалды достар, көрдіңдер ма? Айналдырып деп енді отыр едім ұлдармен. Болмайды ғой, не бак па бірдеңе ғой. Қараған ақша сатып алып отырып қой. Ұрсап істемейсіңдер ма? Беллингем пас, Мбаппені керемет Беллингем соққысы. Және де міне сендерге. Реал Мадрид екінші голын салды. Мбаппені керемет пасы. Беллингемнің сұмдық аяғы. Ал саған ұйқыласпай кетті де. Так, жақсы, Реал Мадридтің жанкүйерлері шулап жатыр. Үш очконы алдық дейді. Облак Чотам не ұқып кетті деп жатыр мына жерде. Беллингем қараңдаршы. Сол аяқпен тек смело гүмпітті. Шынайы өмірдегідей Реал Мадридке жеңіс сыйлауда достар. Так, енді біздер тағы да Атлетико Мадридке қарсы ойнаймыз. Бірақ ол енді өзіміздің алаңымызда ойнаймыз. Сантьяго Бернабеуде әлі ерте оған ойнау үшін. Келесі маусымның ар жақтан ойнаймыз ғой. Так, сосын стримді күтесіңдер ма? Осы матчтың артын жалғастырып, онда давайте лайктарды басып, стрим деп жазып кет, толтырып кетіңдер. Комментке мен көрмей атырмын, стрим деген сөзді көрмей атырмын. Так, алдадық және де, ой, мендеге пас, мендей былай. Ой, керемет. Ой, ой, Мбаппе. Әй, күші жетпей қалды, алдап едім мен. Кішкене скорость жетпей қалды. Так, Иглесиасқа давайте, танка біздің Рудигер жабысып жатыр. Доп бермең, доп бермең. Ой, мендей жақсы қылып шығарған екенбіз. Кішке свежий. Мына жақпен көп атака жасап жатыр. Анчелотти білгендей шығарған екен. Давай, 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 давай. Атлетико қысып жатыр достар. Не істеймін мен? Мен олар салмай қоймайын деді. Сүзгізбе, хорош. Пас бер. Ашыл енді. Родриго осы жүгірмей жүрген емес. Давай жүгірші, сен жүйрік жүгіретін едің ғой. Болды, болды, болды. Стадионда жарып шығарсың.
Так, Мбаппе, Мбаппе сыртқа аяқпен қақпаның дәл бұрышына тигізді, дәл бұрышына. Есепті одан сайын көбейтіп, арқайын отыратын еді Реал Мадрид. 2 минут қосты, достар, қараңдар. Екінші 2 минут смело қазір. Давайте. А, енді мына жақта камера мына астында тұр екен ғой, да, ортасында. Енді нені көріп отқан шығарсыңдар сендер? Чотты көріп отқан шығарсыңдар. Ой-ой-ой-ой, Милитао шықма, Милитао. Ой-ой-ой, тип, сіз шыққын. Оттыға байты, Атлетико қиын дейм, достар. Көріндер ғой, момент бермейді отыпты. Оттыға айтыр, достар. Екке бір камбек жасадық. Бірінші таймда ұтылып отыр едік, екінші таймда екі голды сразу салып кеттік, достар. Міне, осылай 3 очконы алдық. Ла Лигада біз нормальный орында келе жатырмыз. Давайте, достар, лайктарды аямай басып, каналға тіркеліңіздер. Келесі кездескенше, достар.